Алматау облысында жол жамылғысының сапасын жергілікті жерде тексеруге мүмкіндік туды. Жол активтерінің ұлттық сапа орталығы филиалында мамандандырылған зертхана іске қосылды. Жолдан алынған сынама бұған дейін 500 шақырым жердегі қарағандыға жеткізілетін. Енді Жезқазғанның өзінде зерттеу жүргізуге болады. Облыс орталығында автожолдардың басым бөлігі сын көтермейді. Тұрғындарда талай мәрте бұл мәселені көтерді. Жолдардың тезірек жөнделгенін қалайды. Қалаға жүретін жол, кіретін жол былай сырттан. Абай көшесі ғой. Бір жөнделмей қойды ғой. Енді жолдар нашар ғой. Да, делай дороги, но... Әрине жолдарды жасап жатыр, бірақ өте аз. Шамамен 90%-ның жағдайы сын көтермейді. Бил қаланың 57 көшесіндегі жолды жөндеу жоспарланып отыр. Оның негізгі бөлігі бұған дейін коммуникация желілері ауыстырылған жеке тұрғын үйлер секторында. Дегенмен шаһардың басты бағыттарына да көңіл бөлінбек. Жол жөндеу жұмыстарына облыс және қала бюджетінен 4 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген. Кроме улицы Абая. Абай көшесінен басқа 26 көшеге орташа жөндеу жүргізу үшін келісім бекітілді. Жұмысты 5 мердігер атқарып жатыр. Бүгінде 6 көшенің жұмысы аяқталды. Жол салуда қолданылған құрылыс материалдары мен асфальт жамылғысы жол активтерінің ұлттық сапа орталығының облыстық филиалында тексеріледі. Мекеме былтыр ашылған еді. Ал жақында мұнда мамандандырылған зертхана пайда болды. В лаборатории имеется все необходимое оборудование. Зертханада барлық жабдықтар бар. Штат саны анықталды. Егер зерттеу ісін кеңейту қажет болса, қосымша шаралар қабылданады. Қазір зертханадағы басты мәселе кадр тапшылығы. Қызмет етіп жатқан мамандар өзге аймақтардан келген. Сондықтан жергілікті жастарды тарту жүріп жатыр. Әнуарбек Мұрзатайұлы, Елизавета Шалина, Нұрбол Үздікбаев, Ұлытау облысы, 24 кезет.